Армысыздар адалдық сағатының тыңдармандары. Адамға дұрыс тұспақдар болып, өмір жолын жақсылық пен адалдық арқылы жарықтандыратын бірден бір қасиет ар-ождан тазалығы. Пенделік пен тура жолдан кейде тайқып кететін біраз жандарға қашанда биік үлгі, бой түзер тұлға бола білген талай қазақ азаматтары бар. Бүгінгі адалдық сағаты солардың бірі де бірегейіне арналмақ. Қазақстанның халық қаһарманы, халықаралық Фадеев атындағы сыйлықтың лауреаты, көрнекі жазушы, ұлы отан соғысының ержүрек батыры, әйгілі партизан, халқымыздың аты аңызға айналған бір туар даңқты перзенті Қасым Қайсеновтың болашақ жастарға өсиет етілген адалдық және отаншылдық туралы парасатты ойлары бүгінгі адалдық сағатының өзегі болмақ. Қазақтың ұлы тұлғасы Қасым Қайсеновтың туындылары арқылы адамгершілік, шыншылдық, төзімділік, әділеттілік, адалдық пен отаншылдық құндылықтарының мазмұнын жастар жады сіңіре түссе дейміз. Қасым ол қазақ емес қатардағы, шарт емес қаулы заңмен аталмағы, Қайсенов бар алаштың бағасында, халықтың қастер тұтар қаһарманы деп Мұзафар Әлімбаев жырлағандай, Қасым Қайсеновтың өмір жолы мен тереңге тартқан тарихи шығармалары әрбір жанға берері мол тұнып тұрған өнеге. Қасым атамыздың қай сөзін, қай туындысын алсақ та, түпкі ой, негізгі айтпағы ұстанымға берік болу, әрдайым отан үшін тер төгу, шешім қабылдауда ар-ұжданға сүйену. Мәселен, адам жағдайға мойынсынбай, өз тағдырын өз қолына алуы керек дейді халық қаһарманы. Мұнда тірлікте жиі кездесетін пендешілік ұсақтануға бой бермей, азғындыруға, арандатуға төтеп беру керектігін меңзейді. Өз туындыларының бірінде адамның ең биік мүддесі отан анаға шексіз адал болу, жер бетін өз маңдай терінің жемістерімен гүлдендіріп, еңбек етіп, тірлік жасау дейді атамыз. Шындығында әр сөзі өзінің сүріп өткен өмір жолымен расталғандықтан, Қасым Қайсеновтың шығармалары ерекше мән мен мазмұнға ие. Біраз тұжырымдамаларына қарап көрейікші. Өмірде тығырықтан шыға алмау, түзетілмес қате болмайды. Шалыс басқан әр адам ниет болса бар күш-жігерін жинап, қоғамға қайта қосылуға құқы бар екендігін пайдалы істері арқылы дәлелдей алады. Бұл сүрінбейтін тұяқ жоқ дейтін қазақтың ұлы Қасымның оңтайсызда шалыс басып, тура жолдан тайғандарға да түзетілуге мүмкіндік бар екендігін алға тартқаны. Отанды қалай сүйсе, еңбекке де солай берілген Қасым атамыз қатардағы адал да пысық жұмысшылар тұтас қоғамды дамытушы күштің бірі деп біледі. Мәселен, өз отаның үшін беріліп адал еңбек ету ерлік емей немене? Айналаға қараңдаршы, еліміз, отанымыз жыл сайын қарапайым еңбек адамдарының қолымен айрықша шырайлана түсуде. Бүгінде әр күн сайын, әр сағат сайын еңбек саласында ерлік орын алуда. Сендердің аталарың мен әкелерің ең сұрапыл соғыста, қан майданда жанын пида ете отырып, бүгінгі ашық аспан үшін күресе білді. Бүгінгі таңда отанымызда бәрі бар. Сондықтан талпыныңдар, қабырға көтеріңдер. Жер бетін өздерің мен балаларың үшін әрлендіре түсіңдер, дейді батыр. Бөгдеге қол жазбай, жеңіл пайда іздемей, қиындықта бас сауғаламай, қайтсем қарын тойдырам деген ой жетегінде жүрмей, отанымыз, тәуелсіздігіміз беріп отырған мол мүмкіншілікті пайдаланып, тек ерінбей еңбек етудің маңыздылығын атамыз жауыры шыққанша айтып кеткені рас. Адалдықты ту еткен бұл тарихи тұлға үшін сыбайластық, одан сораққысы, жемқорлық деген ұғымдар үш ұйықтаса түсіне кірмейтін ең қасиетсіз дүние еді. Әскери фронттан әдеби фронтқа бет бұрып, бұрмалаусыз бояусыз өмір сүрлеуінің шағын бөлігін қағазға түсіріп үлгерген Қасым Қайсенов адалдық пен қатар шыншылдыққа арқа сүйеген адам болды. Халық қаһарманы көрер көз, естір құлақ болса, көпке ой салар талай дүние жазды. Оның тереңіне бойлап, әр сөздің астарын ұғына білген жанға бұл сөздер өмірлік азық. Әсіресе ертеңгі егемен елдің іргесін берік ұстайтын жастарды адалдық пен патриотизмге баулудың таптырмас құралы.
Қасым Қайсенов туған халқыңа адал боп, жағдайың қанша қиын болса да, мүмкіндігінше мүддесін қорғасаң, халықтың жүрегінде ұзақ сақталып қаласың. Алдап арбау мен өтірікпен алысқа ұзамайсың. Қарабастың қамын ойлау өзіңді де, еліңді де көгертпейді деген. Міне, адамның ұзақ сонар өмірбаянын тізбектемей-ақ, өз аузынан айтылған басты ойларын ұйып тыңдап отырып-ақ, оның жан тазалығына, құнды да қасиетті ұстанымдарына, мәнді де маңызды өсиет ойларына куә болдық. Бүгінгі адалдық сағатын Қасым Қайсеновтың тура сөздерімен тәмамдасам деймін. Біз 20 ғасырдың перзенттеріміз. Жаңа ғасырға аяқ басқанда, сол өткен ғасырдың жақсылығын, жасампаздығын, қайсарлығын, ерлігін ғана апарып, жас ұрпаққа үлгі өнеге бола алатындай дәрежеге жетуіміз қажет. Біз жаңа ғасырға адалдық пен әділдікті, адамгершілік пен достықты, имандылық пен бауырмалдықты апаруымыз керек. Сондай ұлы қасиеттерге сай болуымыз керек деген екен халық қаһарманы Қасым Қайсенов. Ендеше, бүгінгі сағаттан түйген түйсікті тұжырымдар тірлік кешудегі тұспағдарыңыз болғай. Әрдайым ар-ұждан, адалдық пен шыншылдық, адамгершілік пен парасаттылықты ту еткейсіздер жас достар. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.